Өңірдегі медициналық мекемелер биыл 70 дәрігермен толықты. Мамандардың басым бөлігі Тараз, Шымкент, Алматы мен Ақтөбе қалаларынан келген. Бүгінде аққалатты абзал жандардың 9-ы облыстық көпбейінді ауруханада қызмет етіп жүр. Жас мамандармен арна тілшісі Маржан Қасымбек жүздесіп, жұмыс барысымен жасалған жағдаймен танысып қайтты. Науқастардың қан қысымы мен дене қызуын тексеру медициналық ақыл кеңес беру. Облыстық көпбейінді аурухананың жас маманы Инабат Ермешеваның күнделікті жұмысы осылай басталады. 27 жастағы азаматша аса жауапты қызметке осыдан бір ай бұрын кірісіпті. Мында жылдан берін кеттік, сосын отделениедағы дәрігерлер өте бәрі жақсы қарсалды біздерді. Сондықтан бір ай істеп жүрім, бірақ ұзақ істеп жүрген сияқтым. Мында амбулаторлық көмек көрсетпейміз. Мында стационарлық көмек, ол жаңағы асқынып келе жатқан ауруларды емдейміз, оперативтік көмек жасаймыз. Инабат Ермешева биыл Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан облыстық мемлекеттік университетін жалпы медицина мамандығы бойынша аяқтапты. Жақында жұбайымен бірге өңірімізге қоныс аударған екен. Жолдасы да ақ халатты абзал жан. Ол облыстық балалар ауруханасында хирург болып жұмыс істейді екен. Бүгінде қос дәрігерге өздері еңбек ететін емдеу мекемелері тарапынан зор қолдау танытылуда. Жұбайымыз екеуміз негізі стационарда жұмыс істегіміз келді. Бірнеше қаланы таңдадық. Соның ішінде осы больницаның бас дәрігері бізге қатты ұнады. Көптеген жаңа ұсыныстар айтты. Больница деген бізге көп көмек көрсетті. Жаңағы квартир мәселесін шешті. Областной больницамен, детский областной больницамен бірге қатар квартирамызды төлеп жатыр. Және осы больница бізге 1 000 000 теңге қаражат берді. Петропавл қаласындағы больница вообще ұнап жатыр, бәрі жақсы, жағдайымызды жасап жатыр. Ал Әлия Қайсина Қарағанды медицина университетін тәмамдаған. Бүгінде жас дәрігер гастроэнтеролог болып қызмет атқарып жүр. Яғни ішек қарын ауруларын емдейді. Әлия ақ халат киіп науқас жандарға көмек қолын созуды бала кезден армандапты. Именно школа привила ко мне любовь. Мектепте білім алып жүрген кезде дәрігер боламын деп шештім. Сөйтіп Қарағанды медицина университетіне түстім. Жоғарғы оқуды тәмамдаған соң бойымда азап қорқыныш сезімі болды. Жұмыс барысында қателіктер жіберіп алмаймын ба деп көп ойландым. Бірақ іс барысында науқастарға көмектесе алатындығыма көзім жетті. Жұмыс істеп жүргеніме бір айдай уақыт болды. Барлығы ұнайды. Әлия мен Инабаттан бөлек облыстық көпбейінді аурухана биыл тағы 7 маманмен толықты. Анестезиолог-реаниматолог, гастроэнтеролог, лор және терапевт. Жас мамандардың барлығына мекеме басшылығы 1 миллион теңгеден табыс еткен. Онымен қоса баспана мәселесін де шешіпті. Нұрысынен нұр демекші қалалық әкімдіктен де 500 айлық есепті көрсеткіш көлемінде жәрдемақы ұсынылған. 5 лет они должны нам у нас отработать. Условия такое. Келісім шартқа сәйкес, қайтарымсыз жәрдемақы қалған дәрігерлер ауруханада кемінде 5 жыл қызмет атқарулары қажет. Одан соң мамандар осында қалады, басқа мекемеге немесе өзге өңірге ауысады. Бұл өз таңдаулары. Құжатта көрсетілген уақыт аяқталғанша тұрғын үй мәселесіне біз жауаптымыз. Яғни пәтер ақысын медициналық мекеме өтейді. Айта кеткен жөн, биыл облыс ауруханалары мен емханаларына 70 дәрігер келген. Олардың басым бөлігі оңтүстік өңірлердің тумалары. Маржан Қасымбек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.